Каспий футбол клубы өткен маусымды миллиард қарызбен аяқтады. Салдарынан клуб Премьер лигадағы орнын сақтап қала алмады. Ал команда сәуірде өз ойынын бірінші лигадан бастайды. Қарызға батқан ұжымның қазіргі халі қалай? Командада қандай жұмыстар жасалып жатыр? Толығырақ тілшіміз баяндайды. 2023 жылдың басында Каспий футбол клубына облыстық бюджеттен 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінген. Алайда қаржы межелі жеріне жетпей, команда өткен маусымды миллиард қарызбен аяқтады. 1 миллиард 800 миллион теңгеге келісім шарты отырған. 1 миллиард 200 бюджетте. Енді сондай перерасход болған, қымбат ойыншылар болған, олардың айлықтарын біз төмендеттік. Олар бізге келісім берді, төмендеттік. Сол себеппен қазір үнемдеп жатырмыз. Үнемделген сомамен біз қарыздарды жабамыз. Енді әкімшіліктің көмексіз бүкіл қарыздарды жаба алмаймыз. Күні кеше біз 110 миллион теңгеге тағы да бір сот ұтылып қалдық. Ол ОТС өткізген Турцияда заңға сай қайшы келген келісімшартқа отырған. Жылда ол ОТС 50-60 миллионға өтетін болса, именно 23 жылы ол 110 миллионға өтіп кетіп тұр. Бұл қарыздың ішінде ойыншылар мен қызметкерлердің айлық жалақысы да бар. Команда сапында өнер көрсеткен шетелдік ойыншылар еңбекақысы төленбеуінен маусым ортасында келісім шартты бұзып, клубтың үстінен FIFA-ға арыз түсірген. Командаға келген жаңа басшылық құрам қарызды өтеумен қатар трансферлік банды алумен айналысып жатыр. Қазірге дейін қойылған 7 банның 5-і шешілген. Бізге вообще қатысы жоқ футзалдың ойыншылары. Бірақ ескі бұрынғы басшылар FIFA-мен жұмыс істемеген, бір қағаз жібермеген. Біздің ойыншымыз емес, бізге қоймаңыздар. Енді қандай ол қандай не мақсатпен жұмыс істегенін білмеймін енді. Бірақ біз сол қарыздар біздің ойымызға алып жіберген FIFA-ның. Соның кесірінен бізде екі бан тұр, сол екі футзал ойыншысының. Иә, оларды алынамыз. Қазір біз FIFA-мен жұмыс істеп жатырмыз, бірақ сәуір айына дейін біз оны шешеміз. Командадағы мәселе қарыздар мен трансферлік банмен бітпейді. Инфрақұрылым мәселесі де өзекті. Осы уақытқа дейін ойнап келген жас қанат стадионы стандартқа сай емес. Бірінші лигада өнер көрсететін команда енді өз алаңындағы ойындарын Ақтау емес, Жаңаөзен қаласында өткізеді. Жас қанат алаңын ремонтқа қояйын деп жатырмыз. Күрделі ремонтты жүргіземіз. Ол уақыт ремонт жүргізген уақытта біздің ойындарымыз Жаңаөзен қаласында болады. Екіншіден футбол орталығы жас түлектер басқа жалға алған алаңдарда сол жақта жаттығуларын жалғастырады. Жаңа басшылық тек негізгі команданы ғана емес, балалар футболын дамытуды да қолға алды. Енді клубтың құрылымындағы орталықтар негізгі команданың бас бапкері бекіткен әдіс тәсіл бойынша жұмыс істейді. Яғни негізгі командадан бастап кіші топтарға дейін бірдей жаттығу өткізеді. Ақсындар табылды. Амангелді Тұрахмет, Дидар.